Дәріс 10. Шетел тілінде қатынасты үлгілеу. Тақырыптың негізгі сұрақтары үлгі ғылыми таным ретінде және қатынасты үлгілеудегі қазіргі әдістер. Шеттілдік білім беруде қатынасты үлгілеу. Үлгілеу ұғымы қазіргі ғылым мен практикада кең қолданысқа ие. Ол көп жағдайда өзінің гносеологиялық мәнімен байланыссыз үлгілерді құрастыру негізінде нысанды зерттеу мен тану әдісінің категориясы ретінде қолданылады. Үлгінің зерттеу үшін жасанды конструкты үлгілеу секілді ең көп тараған анықтамасы ақпаратты алу мен оны бейнелеуде, суреттеуде, түпнұсқа нысанмен байланыспен сипаттамасын сақтау мақсатында жасалатын спецификалық нысан ретінде түсіндіріледі. Үлгілеудің ғылыми таным ретінде ғылымның барлық саласында кейін қолданылғанына қарамастан, 20-шы ғасыр оған ғылыми жоба болжамды конструкциялайтын басты әдіс ретінде танылуға мүмкіндік берсе де, үлгілеу әдісі әлі де бірыңғай әдіснамаға негізделмейді. Алайда оның гносеологиялық мәні таным әдіс ретінде зерттеледі және үлгілеу теориясында суреттеледі. Үлгілеудің ғылыми таным әдісі ретінде жалпыға танымал сипаттамасы келесілер болып табылады. Үлгілеу күрделі нысандар мен құбылыстарды танудың теориялық әдісі. Үлгілеудің басты мәні шынайы нысандарды, үрдістерді, құбылыстарды ұқсас аналогтармен алмастыру, не болмаса бейнелеу болып табылады. Аналогтар жүйелі байланыс түрінде түпнұсқан нысанның ерекшеліктерін бейнелейді. Үлгілеудің нәтижесі үлгі болып табылады. Оның көмегімен алға қойылған мақсаттарға сәйкес нысан туралы жаңа ақпараттарға қол жеткізіледі. Үлгі құрылымы тұрғыдан күрделі, ол модульдік жүйесі арқылы көріне алуы мүмкін. Олардың әрқайсысы үлгі мазмұнының маңызды жақтарын көрсетеді. Үлгі таным нысаны және түпнұсқа нысанның теориялық түрлену инструменті болып табылады. Үлгілеудің ғылыми әдіснамалық негізгі теорияға ұқсас болады, яғни екі нысан арасындағы бірдей сәйкестіктер болады. Үлгілеудің соңғы сатысы қойылған міндетке сай жасалған үлгіні тексеру болып табылады. Үлгілеу таным әдісі ретінде таным үрдісінің жүйелілігімен құрастырылған үлгінің біртұтастығымен абстрактылы логикалы процедураны қолдану мүмкіндігімен үлгіленетін нысан материалының прогностикалығымен танымдық және қалыптастырушылық функцияларды бірге орындай алу қабілетімен сипатталады. Егер үлгіге түп нұсқа нысан туралы жаңа білім алуға болатын ғылыми таным үрдісінде түп нұсқа нысанды алмастыратын білім алу инструменті ретінде елестетіліп отырған материалды немесе нысанды түсіну деген анықтама берер болсақ, онда үлгілеу деп әдіс ретінде үлгіні құрастыру, зерттеу және қолдану үрдісі түсіндіріледі. Өзінің әрекеттік мәнінде үлгілеу үрдісіне келесіде спецификалық таным әдістері енеді. Бірінші абстракцияны құрастыру, екінші ұқсастықтарды айқындау және оларды талдау, үшінші салыстыру, ұқсастық, болжам жасау және тағы басқа. Таным әдістерінің негізінде қорытынды жасау. Төртіншісі болжам жасау. Үлгілеудегі міндетті шарт үлгілеудің үш құрамдас бөлігінің болуы: субъект, зерттеудің нысаны, танылатын нысанның субъектпен қарым-қатынасы проекциясындағы үлгісі. Үлгі таным нысаны және түп нұсқа нысанды өзгерту инструменті ретінде өзінің басты функциясын жүзеге асыруды, түп нұсқа нысанды алу үшін екі нысан арасындағы сәйкестікті жасауды қамтамасыз етеді. Үлгілеуде әрекетті өзгермелі және үрдістік сипаттама оның басты белгісі болып табылады. Қатысым теориясында үлгілеуді қолданудың мүмкіндігін зерттеу маңызды болып табылады. Дидактикалық мақсаттарда вербалды қарым-қатынасты үлгілеу сирек кездеседі. Ол қарым-қатынастың үрдісін алдын ала біліп алудың күрделілігіне байланысты. Сондықтан да қарым-қатынас ұғымының қазіргі интерпретациясында тұлғаралық және қоғамдық қарым-қатынас жүйесін әлеуметтік психологиялық тұрғыдан қарау басым
Өйткені адамның қоршаған орта мен қарым-қатынасының орны жоғарыда аталғанға қатар бойынша, көрінеді. Қарым-қатынасты адам қарым-қатынастың барлық жүйесін жүзеге асыру ретінде анықтаудың дұрыстығы адам қоғамның қарым-қатынасыз өмір сүре алмайтынымен де негізделеді. Ол тұлғаларды байланыстыру әдісі, әрбір тұлғаны қоғамдық қатынастар үрдісінде дамыту құралы, жеке тұлғаның тұлғааралық қатынастар мен қарым-қатынас үрдісінде адамдармен байланысы мен өмір сүру ортасы ретінде адамдарды әлеуметтік қарым-қатынас жүйесіне қарағанда әлеуметтік қатынастардың басымдылығында екінші әлеуметтік категория ретінде сипатталады. Өткені вербалді қарым-қатынас адамдардың қоғамдық қарым-қатынас жүйесінде туындайды. Қарым-қатынас кез келген әрекет құрамында болады. Ол ұйымдастыру, тұжырымдау, жоспарлау әрекеттерін орындайды, сондай-ақ әсер ету, зерттеу және тағы басқа. Өзіне тән функцияларды атқарады. Мәдениетаралық қатысымның психолингвистикалық бағытын дамытатын ресейлік ғалымдар еңбектерінде оның негізгі ретінде этнолингвомәдени сананы ұсынатын Привалованың психолингвистикалық үлгісін қарастырған дұрыс. Алайда ол енгізген этнолингвомәдени сана екі сана түрінің болжамын ары қарай дамыту болып табылады. Ол оның үлгісі тілдік сана ана тілінің негізінде қалыптастырылады, ал басқа тілге ауысу кезінде екінші санаға толық өзгермейді, тек тілдік сананы синтездеу арқылы өзгеру жүзеге асырылады. Ана тілі бейнесімен бірге когнитивтік шеттілдік бейнелер қатар өмір сүреді. Мәдениетаралық қарым-қатынаста тұлға бойында салыстырмалы ақпараттық рефлексия арқылы қалыптасатын бейне жағдаяттары қатысымдық қолданылады. Бұл ментальдық құрылымдар зерттеушілер анықтаған этнолингвомәдени сананың жалпы кеңістік құрылымындағы үш кеңістікке орналасады деген тұжырымдамасы орынды. Привалова ұсынған мәдениетаралық қатысым үлгісінде басты орынға тұлғаның этнолингвомәдениетін бейнелейтін тілдік санасының бейнесі ие болады. Мәдениетаралық қатысым үлгісі тілдік тұлғалар қарым-қатынасының үрдісі болып табылатын оның негізгі негізінде олардың концептуалды және тілдік әлем бейнесін салыстыру жүзеге асырылады. Коммуниканттардың этнолингвомәдени санасы мәдениетаралық қатысымның осы үлгісінде жетекші өзгеріс болып табылады. Мәдениетаралық қатысымның осы үлгісі психолингвистикалық негіздемесіне орай коммуниканттардың тілдік санасының өзара біріккен әрекетінің үрдісі ретінде қарастырылады. Үлгілердің антропоцентрикалық бағыты коммуниканттардың барлық аспектілерінің айырмашылығында көрініске ие болады. Тілдік, ұлттық, мәдени, психофизикалық, әлеуметтік және тағы басқа. Осы үлгідегі универсалдық пен нақтылықтың бірігі оны кез келген байланыстағы этнолингвомәдениетті көрсетуге мүмкіндік береді. Өйткені когнитивтік, тілдік және мәдени кеңістік кез келген этнолингвомәдени сананы қалыптастырады. Ал анықталған лингвомәдениеттің байланысу ерекшеліктері әрбір этнолингвомәдениеттің бірліктерін үш кеңістіктің нақты мазмұнымен толтыруда көрініске ие болады. Мәдениетаралық қарым-қатынасты үлгілеуде ғалымдардың пікірінше қатысымдық акт мәдениетаралық қарым-қатынас үрдісінің гипотетикалық үлгісі ретінде көрініске ие болуы керек. Яғни мәдениетаралық қарым-қатынасты үлгілеуде қатысымдық акт жеке фазалар түріндегі әрбір фазаны жүзеге асыруда қатысатын белгілі бір механизмдер жиынтығы түріндегі мәдениетаралық қарым-қатынасты үлгілеуде концептуалдық әдістерде бейнелейтін қатысымдық үлгіні қарастыратын жиынтық түріндегі үлгілердің ақпаратты бере алу қабілеті арқылы линиялы трансакциондық дөңгелек спираль түріндегі көрініске ие болуы керек. Шет тілдік білім беруді үлгілеу нысандары ретінде келесілер алынады. Білім беру теориясы мен практикасын жасауға арналған шет тілдік білім берудің барлық жүйесінің үлгісі, тілді шетел тілін меңгерудің ішкі үрдістерін механизмдерді түсіндіру мен суреттеу ретінде меңгеру үрдістерінің үлгісі, әдістемелік үлгі оқыту жүйесі ретінде, қарым-қатынас үлгісі қарым-қатынас актілерінің көп сатылы
континуумы ретінде қарым-қатынастың кейбір жағдаяттарының үлгісі. Қарым-қатынас анықтамасы полифункционалды құбылыс бола отырып, таным нысаны ретінде сипаттамаларына байланысты өзгереді. Қоғамдық субъекттердің өзара қатынасы мен өзара байланысының үрдісі, тілдік өзара біріккен әрекет интеракция, субъекттік-субъекттік немесе субъекттік-объекттік қарым-қатынас, танымдық еңбек әрекеттері үрдісіндегі адамдардың өзара біріккен әрекетінің формасы. Қарым-қатынасқа үйретудің интерактивтік үрдісі маңызды міндеттерімен анықталады. Олар өзара түсінушілікке үйрету, өзара түсінудің идентификация секілді механизмді қалыптастыру, стереотиптеу, рефлексия, кері байланыс. Қарым-қатынастың нәтижелігі біріншіден оқушы мен педагог бірін-бірі қалай қабылдайды, екіншіден соған байланысты қандай сезімдер кешеді, үшіншіден олар қалай өзара әрекеттестік жасайтындығында тәуелді болады деп нақтылайды. Соңғы кездерде жас ерекшелік және педагогикалық психология салаларында қарым-қатынасты зерттеу мәселелері барынша жиі көтеріледі. Ол оқушы психикасын дамыту тәжірибесіндегі сұраныс қажеттілікпен түсіндіріледі. Қазіргі қарым-қатынас және жеке адам қарым-қатынас және даму ұғымдары параллель қарастырылады да оқушылардың психикалық үрдістерінің функцияларының қасиеттерінің коммуникациялық детерминациясы ғылымда жан-жақты талданады.